Қайырлы күн, жаңа күн бағдарламасының көрермендері. Бүгін мен сіздерге қарапайым кеудешені қалай сәнде керек екенін көрсетемін. Оған қажетті құралдар – пленка, жұқа мата, киімге арналған арнайы бояу, қайшы, ине жіп, бисерлің инесі, желім, жандырғыш, өздеріңізге керекті бисерлердің түрлері. Бізде пленка не үшін керек? Бояудың астында біздің екінші бетіне өт кетпес үшін пленканы жайып саламыз. Кеудешенің үстіне гүлдер жасаймыз. Сондықтан оның сабын жасау үшін өздеріңіздің фантазияларыңызға қарап, сурет салуларыңызға болады. Біз кеудешеге қалаған суретімізді салдық. Енді бұл суретті толықтыру үшін біз жұқа матадан гүлдер жасаймыз. Бірден бірнеше дана гүл жасау үшін матаны осылай қабаттаймыз. Гүлдің суреттерін салып аламыз матаға. Дәл осылай ақ матаға да сурет салып аламыз. Енді осы салған суреттерімізді кесіп аламыз. Осылай гүлдердің бәрін кесіп болғаннан кейін, ақты астына үстіне күлгін түсті үстіне қоямыз. Сөйтіп, үлкен болып қалса, сәл кішкене бір-бірінің үстіне жинап, объем көлемін беріп тіксе де болады. Оған біз үстіне толықтырып бисер тігеміз. Гүлді тігіп болғаннан кейін міндетті түрде астынан қатырып байлап аламыз. Дәл осылай келесі гүлдерді де тігіп аламыз. Гүлдеріміз дайын. Енді дайын гүлдерімізді кеудешенің үстіне қойып, бекітіп, тігіп шығамыз. Гүлдерімізді бекітіп, тігіп болғаннан кейін салған суретімізді міндетті түрде бір күнге кептіріп қоюымыз керек. Екі кеудешеміз дайын. Өздеріңіз байқағанда еш қиындығы жоқ. Сіздерге де осылай жасауға кеңес беремін. Назар аударғандарыңызға рахмет.